Давай, сен мені түсіресің, типа мен махаббатын күтіп отырмын. Давай, ал мен сені типа түсіріп тұрмын. Отвечаю, 500 лайк болады. Сәлем, қыздар, не істеп тұрсыңдар? Фотоға түсіп отырмыз, потом аватарка қоямыз, типа біз красавица, бәрі бізге қызғанады. Шынымды айтсам, мен сендерге қызғанбаймын, өйткені 5 минут бұрын мен ана жерге тышып кеткем. Фу, боқ қой мынау. Жоқ, блядь, Сникерс. А, Сникерс па? Ішінде типа орехи бар. Иә, Сникерс, қалтаңа сала сал, үйге барғанда жейсің. Не айтайын дедім, камераларың ескі ғой, менікімен түсірсеңдерші. О, айфонның жаңа моделі ма? Иә, жаңа моделі. Біреу косяктаса, соны фотоға түсірем. О, давай, мені фотоға түсір. А. Молодец, енді жақын түсірсең, жақсы болады. Ойбай, да ты фотограф. Енді тоқтағанша түсіре берші. Қалай енді? Ай, жарайсың, молодец. Бұл жерде не болып жатыр, ей? Ағай, мен ештеңе білмеймін, мынау Қаншық тапаншаны алды да, өз подружкасын атып тастады. Ей, мен итпін ғой. Қаруды тастаңыз, бізді соттаймыз. Сол керек саған, Қаншық. Дыбыстаған бір бала ұнаса, лайк басамыз, достарына таратыңдар. Қыздар, айнаның алдында фото түспеңдер, а то тупо болып кетесіңдер. Сіздермен болған Бэт бала. Көргендеріңізге көп көп рахмет, сау болыңдар.